Ақтөбеде қымбат шетелдік көлік иелері салық төлегісі келмейді. Автокөліктерге арналған қосалқы бөлшектер сататын автосалондар мен дүкендердің иесі, белгілі кәсіпкер Ерғазы Успанов, Қазақстанда бай адамдар үшін жаңа салық енгізгісі келетіні туралы жаңалықты естіпті. Кәсіпкер мұндай салықты шетелде қымбат спорттық көліктері, яхталар, ұшақтар мен вилалары бар азаматтар төлеуі керек деп санайды. Көлік салығы жоғары. Егер бұрын 30-35 мың төлесек, қазір 500 мыңнан астам төлейміз. Мен 10 жылдық Lexus 70 автокөлігіне төлеймін. Ал біреулер Land Cruiser-ге төлейді. Айырмашылығы бар ғой. Сәнді автомобильдері бар. Спорттық көліктері немесе жылжымайтын мүліктері. Шетелде яхталары барлар офшорларына жасырады. Автомобильдер құнды салықтың құрамдас бөлігі болып табылады. Бұл жағдайда қандай критерийлер қолданылуы керектігін жергілікті салық қызметі әлі білмейді. Ақтөбелік салық қызметкерлерінің айтуынша, олардың өздері қандай жеңіл көліктер люкс санатына жататыны және қымбат сәнді көліктердің салығына қанша салық салынатынын білмейді. Сейчас конкретный алгоритм пока нету. Қазір нақты алгоритм жоқ. Президент осындай тапсырма берді. Біз қандай нысандар болатынын және салық төлеушілердің қандай санаттарға салық салынатынын білмейміз. Жаңа салық 2024 жылдың 1 қаңтарынан бастап енгізу жоспарланып отыр. Сонымен қатар қымбат салығына қосылатын машиналардың нақты құны туралы мәселе әлі белгісіз. Создали рабочую группу. Жұмыс тобын құрдық. Алдымен жаңа салық кодексінің тұжырымдамасын әзірлейміз. Содан кейін жаңа салық кодексін әзірлеуге кірісеміз. Онда қандай мүлік қамтылатынын және қандай сомаға жататынын көрсетеміз.